Өткен 2020 жылдың басынан бері Жетісай ауданы бойынша мемлекеттік грант алғандар саны 1418 адамға жеткен. Бұл Түркістан облысы бойынша ең үздік көрсеткіш. Азаматтарға мемлекет қазынасынан 786-да 573 миллион тенге қаржы берілген. Толығырақ тілші әңгімесінде. Оның ішінде 19-29 жас аралығындағы жастар 409 болса, аз қамтылған отбасы мүшелері 663, көп балалы отбасылар саны 327, жұмысқа жарамды мүгедектік тобы бар адамдар саны 18 азаматты құраған. Әлеуметтік жұмыс орындарын айта кетсек, мына Жетісай қаласында нәзік кондитерлік кафетерия бар, соған өзіміздің 15 жұмыссыз адамымызды жолдап, қазір әлеуметтік жұмыс орындарына жіберіп, оның 35% жалақысын біз субсидия алып береміз, ал 65%-ын кәсіпкердің өзі төлеп береді. Мемлекеттік грант жеңіп, 2 жылдан бері өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған Қарлығаш Шұлғауова кондитерлік өнімдерін пісіріп сатумен айналысады. Нәзік бейкери дүкенін ашып, бүгінде 15 адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. 2012 жылы Ташкент қаласында, ал 2018 жылы Алматы қаласында арнайы кондитерлік оқуын оқып, өз кәсібін ашқан. Тапсырыспен тойларға, құдалық тойларға тапсырыс қабылдаймыз. Магазиндерге, супермаркеттерге, базардағы магазиндердің барлықтарына тәтті өнімдерді тарқатамыз. Мемлекеттік грантқа жастар, көп балалы және табысы аз отбасылардың мүшелері, еңбек етуге қабілетті мүгедектер, сондай-ақ қоныс аударушылар мен оралмандар мемлекеттік гранттар алуға үміткер бола алады. Маржан Жорабай, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.